Достар, сіздермен бірге біз қысқаша шолу арнасы. Бүгін мен сізге бір вампирдің тарихы атты фильмге қысқаша шолу жасаймын. Фильм Даррен Шан есімді жасөспірім баланы жерлеуден басталады. Бірақ ол өте тірі болып шығады. Шындығында ол табыттың ішінде бейне ойындар ойнап жатты. Содан кейін сахна өткенге айналады және Даррен оның өмірінің қаншалықты жақсы болғанын түсіндіреді. Ол мектепте танымал болды, оның керемет достары мен жақсы бағалары болды. Оның өміріндегі жалғыз жағымсыз жағы оның балалық шақтағы ең жақын досы Стив болды. Бірде мектепте Стив Дарренді тарих сабағын өткізіп жіберуге көндіреді. Содан кейін екеуі шатырға барады. Онда Стив оларға тас лақтыру арқылы бірнеше шамдарды жояды. Бірақ сол кезде олардың тарих пәнінің мұғалімі шатырдан шыққан шуды естиді. Нәтижесінде ұлдар ұсталып, олардың ата-аналарына ақпарат берілді. Олар оны аяусыз ұрысады. Сонымен қатар, олар оған Стивпен дос болып қалуға тыйым салады. Келесі күні мектепке бара жатып, Даррен Стивке ата-анасы оның достығын бұзғанын қалайтынын хабарлайды. Мұны естіген соң, соңғысы көңілі түсіп, Дарренді ешқашан өзі үшін тұра алмады деп айыптайды. Олар ұрысып жатқанда лимузин өтіп бара жатыр, ал ішіндегі адам олардың алдына қонған парақшаны лақтырып жібереді. Бұл фрик шоуы деп аталатын цирк іс-шарасына шақыру екені белгілі болды. Ұшқыш оны 500 жылда бір рет өткізеді деп мәлімдейді. Ұлдар мұғалім рұқсат бермейтінін біледі, бірақ олар циркке баруды шешеді. Сол түні Даррен мен Стив үйлерінен шығып, циркке велосипедпен барады. Ұлдардың өзіндік қызығушылықтары бар екені белгілі болды. Даррен өрмекшілердің үлкен жанкүйері, ал Стив вампирлерге құмар. Жергілікті жерде олар билетті перденің артына тығылған ергежейлі адам тәрізді тіршілік иесінен сатып алады. Алайда Стив оған қолма-қол ақша бергенде жаратылыс оның қолын тістеп қашып кетеді. Ұлдар біртүрлі оқиғаға назар аудармайды және театрға кіреді. Шоу әртүрлі жас топтарындағы адамдарды, негізінен ересектер мен қарттарды қызықтырғаны анықталды. Көп ұзамай шоу басталып, жүргізуші Ұзын мырза сахнаға шығады. Ол көрермендерге бірнеше оғаш деформацияларды ұсынбас бұрын келгендер үшін алғыс айтады. Алдымен қасқыр адам пайда болады және оның қатысуы бәрін қорқытады. Тол мырза оны залдағы әйелге бағыттайды, ал қасқыр адам оның қолын жұлып алады. Бірақ кез келген адам реакция жасамас бұрын әйелдің қолы қалпына келеді және ол сахнаға ештеңе болмағандай барады. Содан кейін Тол мырза оны фрик шоудың қатысушысы Корму Уильямс ретінде таныстырады. Келесі Александр Рипс, көрінетін қабырғалары жоқ адам. Герта Тис, үшінші мүше және ол өзінің күшті тістерімен кез келген нәрсені сындыруы мүмкін. Рамис екі аяқты, оның серіктесі, екі ішінің арқасында бәрін жей алады. Содан кейін мадам Труска есімді әдемі ақымақ Дарренді сахнаға шақырады және одан оның көмекшісі болуын сұрайды. Алайда ол оның бетіне тигенде, оның ішінде тыйым салынған нәрсені сезінеді және шегінеді. Спектакль жалғасқан кезде қорқақ ханым көрермендерді таң қалдырады, өйткені ол бір сәтте бетіндегі шашты өсіреді. Бірақ спектакльден кейін ол күтпеген жерден шоудың жабылуын талап етеді. Оның өтінішіне қарамастан, келесі қатысушы Лартен Криспли өзінің өрмекші серіктесі Октамен бірге сахнаға шығады. Ол музыкалық аспапта ойнап би қойылымымен көпшілікті таң қалдырады. Стив Лартенді вампирлер туралы кітаптан таниды және Дарренге оның шын мәнінде вампир екенін сыбырлайды. Дәл осы сәтте шоуды полиция мен қала тұрғындары, соның ішінде ер балаларға арналған тарих мұғалімдері тоқтатады. Ересектер дауласып жатқанда Даррен сахна артына жасырынып кіріп, оның түрлі түсті келбетіне таңданған Октаны ұрлап кетеді. Бірақ ол кетуге тырысқанда біреу бөлмеге кіргенде жасырынуға мәжбүр болады. Оның таңқаларлығы Лартен қарт адаммен бірге вампирлер деп аталатын гибридті вампирлер тобынан келетін қауіпті талқылайды. Кенеттен Стив ішке кіріп, оны вампирге айналдыруды өтінеді. Ол өз өмірін жек көретінін айтады, өйткені оның ешкімі жоқ. Стивтің әкесі баяғыда жоғалып кеткен, ал анасы маскүнем. Көп көндіргеннен кейін Лартен ақыры бас тартады және оның қанын сынап көруді шешеді. Алайда оны аузына салған сәтте ол Стивтің жаман адам екенін түсінеді. Сонымен ол баланы вампирге айналдырудан бас тартады. Бұл оны ашуланып қашуға итермелейді. Біраз уақыттан кейін Лартен ақыры өрмекшісінің жоғалып кеткенін түсінеді. Бірақ есікті тексере алмай тұрып, Даррен психозға түсіп қашып кетеді. Содан кейін ол бұрынғыдай көлік алып кететін жолға жетеді. Ішінде екі адам бар, Урлоу және мырза Тини. Алайда көп ұзамай олар дұрыс емес баланы алып кеткені анықталды. Олар оның досы Стивті іздеді. Сонымен олар Дарренді үйінің жанына отырғызады, бірақ олар оған байланыста болатынын айтқанға дейін емес.
Келесі күні Дарлен оқтаны сөмкесінде мектепке апарады. Оны сақтап қаламын деп үміттенеді. Алайда сабақ басталмай тұрып-ақ Стив оларды байқайды. Ол өрмекшімен ойнай бастайды және оны кездейсоқ еденге тастап, оның қашып кетуіне мүмкіндік береді. Алайда өрмекшіні ұстауға тырысудың орнына Стив оны өлтіру ниетімен қуып, мектеп дәліздерінде үлкен дүрбелең туғызды. Көптеген студенттер қорқынышпен қашып кетеді, ал кейбіреулері тіпті жарақат алады. Толық болғаннан кейін оқты ақыры әрекет етуге бел буады. Сондықтан ол терезеден қашып кетпес бұрын Стивтің бетін тістеп алады. Нәтижесінде соңғысы жерге құлап, удың әсерінен есінен танып қалады. Келесі көріністе Дарлен циркке қайта оралып, Лартиннен досының өмірін сақтап қалуға көмектесуін өтінеді. Адамның олардың бар екендігі туралы білуінің салдары туралы алаңдаған Лартин бастапқыда көмектесуден. Алайда ақыр соңында ол бір шартпен антидот беруге келіседі. Дарлен оның вампир көмекшісі болады. Бұл оның отбасын, достарын және бүкіл әлеуметтік өмірін тастап кетуі керек дегенді білдіреді. Дарлен де мектепке барудан бас тартуға мәжбүр болады. Қысқасы, ол өлуі керек еді. Ауыр зардаптарға қарамастан, досын құтқарғысы келетін Дарлен шарттарға келіседі және Лартиннің вампир қанын алады. Осыдан кейін олар Стивтің өмірін сақтап қалу үшін ауруханаға асығады. Лартин оған бірден антидот енгізеді. Ол бақытымызға орай әрекет етеді және Стив қалпына келе бастайды. Содан кейін фильм бірнеше күннен кейін эпизодына көшеді. Онда Дарлен денесінің Лартиннің вампир қанына қалай әсер ететінін сезіне бастайды. Ол шикі ет алғысы келеді. Бір күні ол әпкесінің қанын өлтіруге және соруға деген өте еліктіргіш ниетке ие болады. Алайда сайып келгенде ол қанға деген құштарлығын басады. Онда ол бұрышта отырып кітаптарын оқып отырған Лартинді табады. Лартин Дарленге үйінен кету керек екенін ескертеді, өйткені ол өзіне және отбасына қауіп төндіреді. Дарлен мұны істегісі келмейді, бірақ ол өзінің әпкесіне зиян келтіруге жақын болғаннан кейін ол кетуге шешім қабылдады. Алайда ол ата-анасының оған мәңгі алаңдағанын қаламайды, сондықтан ол өзінің өлімін қолдан жасауды шешеді. Сол түні үйдің төбесінде Лартин Дарленге мойнын сындыру арқылы көмектеседі. Бұл бәріне оның кездейсоқ құлап апатқа ұшырағанына сендіреді. Содан кейін фильм қазіргі уақытқа ауысады. Дарленді жерлеу рәсімінде оның барлық достары, мұғалімдер мен отбасы құрмет көрсетеді, ал Дарлен телефонда ойын ойнап табытта тірі және жақсы. Сол түні Лартин қабірді қазып Дарленді табыттан шығарады. Бірақ олар кетіп қалмас бұрын Мурлоу жоқ жерден пайда болып, оларға шабуыл жасайды. Бақытымызға орай Лартин онымен күреседі және оны уақытша өзіне бағындыра алады. Шешуші сәттен кейін ол Дарленді өзімен бірге фрик-шоу лагеріне апарады. Онда олар Ребекка есімді қызбен кездеседі. Осы уақытта Стив досының өліміне жүрегі ауырады. Нәтижесінде ол өзін қоғамнан алшақтатып маниякқа айналады. Бір күні ауырсыну төзгісіз болған кезде ол мұның бәрін аяқтауды ойластырады. Бірақ ол ойға келмейтін нәрсені жасамақ болған сәтте Тини мырза сол жерге келіп оны тоқтатады. Ол Стивтің сәтсіз өмірі мен барлық вампирлерге деген құмарлығы туралы білетінін айтады. Содан кейін ол оған вампир болу мүмкіндігін ұсынады. Тини мен Мурлоу вампир болып шығады және олар Лартин мен басқалардан айырмашылығы қанымен қоректену үшін адамдарды өлтіретін вампирлердің басқа нәсілін білдіреді. Сондай-ақ вампирлер мен қарапайым вампирлер қас жау екені анықталды және олар бір-біріне ұқсамайды. Стив құлағына сенбей, бәрін тыңдағанша Тини мырза одан да таң қалдыратын нәрсені ашады. Ол Дарленнің Стив әрқашан армандаған және ұмтылған басқа әлемде тірі және бақытты екенін айтады. Бұл аян соңғысын ашуландырады, сондықтан ол ойланбастан ұсынысты қабылдайды. Сонымен қатар Дарлен басқа фриктермен бірге фрик лагерінде баяу дамиды. Ол жаттығуды өзі бастайды және басқаларға өз міндеттерін орындауға көмектеседі. Бір күні Дарлен өзінің өткен өміріндегі суреттерді аралап, Стивке қоңырау шалуды шешеді. Бірақ ол мұны жасамас бұрын Лартин келіп, Дарленнің телефонын тартып алып, оны сындырады. Сол түні Тини мырза Лартин мен және Тол мырза мен Дарлен туралы сөйлесу үшін фрик лагеріне барады. Баланың ерекше туа біткен қабілеттері бар екен, сондықтан Тини мырза оны өзіне тапсыруды сұрайды. Олар жау болса да, дипломатиялық мистер Тол оған бұл туралы ойлайтынын сыпайы түрде айтады. Осыдан кейін Лартин Дарленге лагерден шықпауды бұйырады, өйткені ол үшін бұл енді қауіпсіз емес. Содан кейін ол Дарленді жаттықтыра бастайды. Егер ол қиындыққа тап болса, өзі үшін тұра алады. Бастапқыда бала Лартинге бір рет қол тигізе алмайды, бірақ ол жаттығу кезінде оның дағдылары мен күші дамиды. Екінші жағынан, Мурлоу Стивті вампирге айналдырады. Бұл оған шындыққа жанаспайтын қабілеттер береді.
Бала да одан сайын ашуланады, және оның алғашқы құрбаны оның тарих пәнінің мұғалімінен басқа ешкім емес. Сонымен қатар Даррен аштық сезіне бастағанда ол жаңа қанға құштар бола бастайды. Мұны түзету үшін Лартен оны көрші фермаға апарып, ер адамды эвтанизациялайды. Оның айтуынша, вампирлер ешқашан адамдарды өлтірмейді, тек олардың қанын қарыз қалады. Алайда аштыққа қарамастан Даррен мұны істей алмайды, сондықтан олар лагерге оралады. Көп ұзамай фриктердің бейбіт лагеріне кенеттен қатыгез вампирлер тобы басып кіреді. Екі тарап үлкен қантөгіске әкелетін қатыгез шайқасқа түскенде хаос пайда болады. Вампирлер Дарренді іздейтіні белгілі болады, және көп ұзамай олар оны Ребеккамен бірге костюм бөлмесінде жасырынып жатқанын көреді. Вампирлер Дарренге шабуыл жасайды, және төбелес басталады. Бірақ бақытымызға орай, Лартеннің уақытылы келуінің арқасында мырза Талус пен басқа да сұмдықтар үшін жекпе-жек ақыры тоқтайды, ал Даррен жақын арада жойылудан қашады. Алайда шаң басылған кезде Мурлоу Ребекканы ұрлап кеткені анықталды. Келесі күні таңертең Даррен оны іздеуге шығады, өйткені ол болған жағдай үшін өзін кінәлайды. Осы уақытта Тини мырза оны тұзаққа түсіремін деп отбасын ұрлап кетеді. Біраз уақыттан кейін Даррен үйіне келіп, оның бос екенін анықтайды. Содан кейін ол үстелде оны циркке шақыратын парақшаны байқайды. Сонымен қатар Лартен де шайқасқа қосылуды шешеді, сондықтан қаруын жинайды. Келесі көріністе Даррен циркке бет алады. Ол жерде Ребекка мен оның отбасын байлап, қабырғаға іліп қояды. Ол сондай-ақ Стивті вампирмен бірге көргенде таң қалады. Дегенмен ол өзінің бұрынғы ең жақын досына шабуыл жасаудан тартынбайды, ал Лартен де келіп Мурлоумен төбелесті бастайды. Даррен бір тамшы қан ішпегендіктен ол Стивпен салыстырғанда өте әлсіз және оңай көгереді. Бірақ дәл осы сәтте Ребекка босатылып, Дарренге өзінің энергиясын қалпына келтіру үшін оның қанын ішуді бұйырады. Алдымен ол мойынсынудан бас тартады, бірақ Ребекка оған бәрі жақсы болатынына сендіргенде ол оның қанын сорады. Басқа жерде Лартен өте ауыр жарақат алады, бірақ соған қарамастан ол соңғы күштерін пайдаланып, Мурлоудың жүрегіне пышақ салып, оны өлтіреді. Осыдан кейін Даррен тағы да Стивпен күресті бастайды, ал Тини мырза алыстан бақылап отырады. Толық болғаннан кейін ол араласып, оларды тоқтатуды шешеді. Мистер Тини Мурлоуды өзінің ерекше қабілеттерін пайдаланып, оны ергежейлі тіршілік иесіне айналдырып тірілтеді. Содан кейін ол екі ұлдан онымен бірге жүруді сұрайды. Оның күшіне таңданған Стив бірден мойынсынады, бірақ Даррен олай етпейді. Қарым-қатынасты анықтағаннан кейін Лартен Дарреннің отбасын олардың соңғы жадын өшіру үшін гипноздайды. Осылайша олар өздерінің көз алдында болған табиғаттан тыс оқиғаларды есіне алмайды. Фильм Дарреннің лагерге оралуымен аяқталады.